Армыстар баста ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Келеферде жаңалықтар студияда Ғазиза Мұхамеджанова. Маңғыстау облысында баламалы қуат көздері мен жасыл сутегі өндіретін орталық ашылады. Еуропалық кеңес басшысының Астанаға ресми сапары кезінде тиісті келісім орнады. Уағдаластыққа премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр мен Шарль Мишель қол қойды. Орталықтың құрылысымен Хайрейжа Уан компаниясы айналысады. Сонымен қатар инвесторлар аймақта жел және күн электр станцияларын орнатады. Елге құйылатын инвестицияның жалпы көлемі 20 миллиард евро. Бұл туралы президент әкімшілігі басшысының орынбасары Тимур Сүлейменов айтты. Ауқымды жоба іске асса, шамамен 2000 адам жұмыспен қамтылады. Ол үшін біздің студенттер Германияның оқу орындарында білімін шыңдайды. Бұл ауқымды жоба болатын нақты айту керек. Оған кемі 20 миллиард евро инвестиция тартылады. Егер бұл жобаны іске асырсақ, біз тек Орталық Азияда ғана емес, Евразия құрлығындағы көшбасшыға айналамыз. Орталық сайлау комиссиясында мүгедектігі бар адамдардың сайлау құқықтарын қамтамасыз ету жөніндегі жұмыс тобының отырысы өтті. Жиында жарымжан жандардың дауыс беру құқығын шектемеу, сайлау орталығында ыңғайлы жағдай жасау мәселелері қозғалды. Учаскелер пандустар мен арнайы трафареттермен жабдықталуы қажет. Дәл осы мәселеде қаражат үнемделмеу керек, деді төраға Нұрлан Әбдіров. Сайлау учаскелерінің 92% пандус пен 82,3% ғимаратқа кіреберістегі тактильді белгімен қамтамасыз етілген. Дауыс беретін күні инва-такси қызметі жұмылдырылады. Жаңғыртылған жұмыс тобының алғашқы отырысына қатысып отырмыз. Сол себепті жұмысымызды бастайық. Бүгінгі біздің залымызда осы жұмыс тобының мүшелері, сонымен қатар бір топ өңірлерден сол өңірлердің өкілдері ретінде жұмыс тобына кіріп отырған жұмыс тобының мүшелері Zoom арқылы қатысып отыр. Елімізде биыл 2075 азамат хабар ошарсыз кеткен. Оның 886-сы әлі табылған жоқ. Ішкі істер министрлігінің мәліметіне сенсек, жоғалғандардың дені ер адамдар. Бұл олардың маусымдық жұмыстарға, рейстерге, қызметтік іссапарларға жиі шығуымен байланысты. Ал әйелдердің із-түссіз кетуіне ішімдік түрткі болды. Жасөспірімдердің хабарсыз кетуіне қатысты статистикада көңіл көншітпейді. Жыл басынан бері 186 жеткіншек үйден безген. Олар негізгі себеп ретінде әке-шешесінің ащы суға салынуын, бір-бірімен тіл табыса алмауын және отбасыдағы бітіспес дауларды атаған. Паралимпиадалық спорт түрлеріне ақша аз бөлінеді. Мысалы, Жамбыл облысында жыл бойы өтетін шараларға небәрі 25 миллион теңге бөлінген. Спорттың 13 түрін насихаттау үшін бұл тым аз, дейді бапкерлер. Одан бөлек елімізде ұлттық классификаторлар да жоқ. Әлемдік аренада ел намысын қорғап жүрген мүмкіндігі шектеулі спортшыларға неге қолдау аз? Тараптармен тілшіміз тілдесті. Дене мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған спорт клубы 2013 жылы жұмысын бастаған. Бүгінде 290 спортшыны спорттың 13 түрінен дайындайды. Осы уақытқа дейін шағын клуб 11 паралимпиада және сурдолимпиада ойындарының жеңімпаз жүлдегерлерін шығарды. Мекеменің жетістігі көп болса да, қаржы тапшылығы бар. Спорттық шараларға жылына небәрі 25 миллион теңге бөлінеді. Спорт клубтың қаражаты тек республикалық ресми жарыстарға жеткілікті. Ал халықаралық жарыстарға біз облыстық спорт басқармасы тарапынан барамыз. Ну, дегенмен ол қаржы бәріне жете бермейді. Жылдан жылға үздік спортшылар көбейіп атыр. Сандар өсіп атқаннан кейін оларға бәрін қамтуға бізде мүмкіншілік жоқ. Сол үшін біз кейбір спортшылар санын қысқартамыз. Мүмкіндігі шектеулі спортшылардың тағы бір мәселесі медициналық классификациядан өту. Ол үшін спортшы шетелдік мамандарға жүгінуге мәжбүр, себебі елімізде халықаралық лицензиясы бар, ұлттық классификаторлар жоқ. Спортшы
ұлттық құрама командасын сапына кіру үшін ол шетелге шығып міндет түрде медициналық классификацияны өтуге тиісті. Ол сіз арғырай оған ешқандай жарысқа қатыса алмайды. 2,5 миллион бір спортшыға жолы бар, тамағы бар, жататын орны бар, классификациясы бар, сол қаржы кетеді. Шешімін күткен мәселе сурдлимпиада спортында да бар. Эвелина Эгенбердиева биыл Бразилияда өткен сурдлимпиада ойындардың қола жүлдегері. Спортшының жеңісі үшін мемлекет бір бөлмелі пәтер беруі тиіс дейді анасы. Бірақ командалық спортта медаль алдың дегенді желеу еткен министрлік мемлекеттік сыйақыға лайық деп санамаған. Вопрос остается открытым с квартирой. Мемлекеттен берілуі тиіс пәтер мәселесі әлі де шешілмеді. Министрлік баспананың неліктен берілмегені не ауызша, не жазбаша түсіндірмеді. Үкімет басшылары бұл жағдайды қайта қарап, мәселені шешіп беруін сұраймын. Себебі заңда жеке орын алған спортшыға сыйақы беріп, командалық спортта жүлдегер атанғанға берілмесін деген жоқ. Ал жауапты басқарма басшылығы бұл министрлікте қаралып жатыр дегенмен шектелді, дегенмен аталған салаға биыл екесе қаржы сұраған көрінеді. Спорт клубына бүгінгіні 25 миллион қарастырылып отыр. Ал енді қажетлік қосымша тағы 24 миллионы құрап отыр. Сондықтан басқарма тарапынан облыс әкімдігіне қосымша хат жолданып, аталған қаржы сұратылды. Енді қорытындысын біз облыстық мәслихаттың шешімінде анықтайтын боламыз. Пара спортшыларға сурды аудармашыға жет, дегенмен клуб сұнған азғантай жалақыға мамандар тұрақтамайды. Сондықтан клуб басшысы министрлік бекіткен заңнамаға өзгерістер енгізуін сұрайды. Сонымен қоса арнайы спорт кешенін салып беруді де өтінген, дегенмен спорт сарайын салып береміз деген уәде сөз жүзінде қалды. Мерей Баят, Тимур Зелхан, Руслан Ахатілла, Хабар 24, Тараз. Алдағы уақытта апатты жағдайдағы және үш ауысымды мектеп мәселесі толық шешілмек. Жаңа білім ошақтары жемқорлардың заңсыз тапқан қаржысына салынады. Қаражат қараша айында бөлінеді, бірақ құрылыс саласының мамандары алдымен мектеп салатын жерді сатып алуға ақша бөлінсе дейді. Быйыл еліміздегі мектептерде бала саны шамадан тыс артқан. Бүгінде 250 мыңнан астам орын тапшы. Ал алдағы 3 жылда бұл көрсеткіш 1 миллионға дейін жетуі мүмкін. Түйткілді мәселені шешу үшін елде 2025 жылға дейін 800-ден астам оқу орнын салу жоспарланып отыр. Қазір республикалық бюджеттен 2,5 триллион теңге бөлінді. Алайда құрылыс саласының мамандары бұл қаражат жеткіліксіз деп отыр. Жер мәселесінен бөлек қазіргі таңда құрылыс материалдарының да бағасы шарықтап кетті. Сондықтан қосымша субсидиялар қажет дейді мамандар. Елде мектептердің құрылысына қомақты қаражат қарастырылмаған. Бірақ жер учаскелерін сатып алуға ақша бөлінгеніне күмәнім бар. Ал жерді мемлекет пайдасына алуға уақыт керек. Одан бөлек сот шешімін алуда керек. Енді жемқорлардан тәркіленген ақша мектеп салуға жұмсалмақ. Жыл соңына дейін сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет ел бюджетіне 1 триллион теңгені қайтаруды жоспарлап отыр. Бір мектепті салу үшін қазынадан 5-6 миллиард теңге қажет екенін ескерсек, бұл қаржыға 170-ке жуық білім ошағы салынады. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес біз тағы да коррупционерлердің есебінен түскен қаражатты қосымша сол мектептерді соғуға бағыттаймыз. Ол қосымша республика бойынша 100 миллиард теңгедей қазір қаражат жиналып, осы қараша айында біз сол ақшаны бөлуді бастаймыз. Ал экономистер мектепті жоспарлы түрде салу қажет дейді. Яғни бұл шараның ұзақ мерзімді перспективада көмектеспейтінін айтады. Достаточно сложно предсказать. Сыбайлас жемқорлықтан түсетін кірісті болжау мүмкін емес. Дегенімен мектептер жоспарлы түрде салынуы керек. Ұлттың бәсекеге қабілеттілігі білім сапасымен анықталады. Айта кетейік, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ресми дерегіне сүйенсек, биылғы 8 айда жалпы сомасы 500 миллиард теңге болатын мүлік, активтер мен қаражат мемлекетке қайтарылған. Наргиз Бекмағанбетова, Хабар 24. Қостанай облысында алкогольді заңсыз шығаратын жасырын цех анықталды. Танымал маркалы арақ шарап антисанитариялық жолмен бөтелкелерге құйылып, ірі көлемде саудаланған. Тәркіленген заңсыз өнімнің жалпы құны 7 миллион теңгеге бағаланады. Қазір тергеу амалдары жалғасып жатыр. Қылмыстық процессуалдық кодекстің 201-ші бабына сәйкес тергеу мүддесіндегі өзге ақпарат жария етуге жатпайды деп мәлімдеді қаржылық мониторинг агенттігінің өкілдері.
Тінту барысында дайын арақ өнімдері 6000-нан астам бөтелке, 200 литр спирт, қақпақтар, шланглер, спирт өлшегіштер және тағы басқа заттар анықталып тәркіленді. Қарағанды облысындағы Тентек шахтасында өнеркәсіптік қауіпсіздік қаншалықты дұрыс сақталып келген тексерілді. Салдарынан онда 151 бағыт бойынша талаптың бұзылуы анықталған. Ескірген жабдықтар, ауаны желдету проблемалары сынды мәселелер өткен жылғы тексеруден бері қалыпқа келтірілмеген. Оған биылғы талапқа сай келмейтін тұстар қосылып отыр. Қауіпсіздік мәселелерін бұзғаны үшін Арселор Метал Теміртау компаниясы әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Сондай-ақ кәсіпті қауіпсіздік инспекторлары таспалы конвейердің жұмысын тоқтата тұру туралы экономикалық сотқа талап арыз жолдаған. Там одно из нарушений это было само здание. Талапқа сай келмейтіндердің ішінде кен орны орналасқан ғимараттың өзі де бар. Ол әбден ескірген. Онда монтаждау жұмыстарын жүргізіп жаңарту керек. Бірақ олай жасалмаған. Салдардан кейбір қабырғалардың сөгіліп кеткені де байқалады. Ол бір күн ұғылап жұмысшыларға қауіп төнуі мүмкін. Осыған байланысты аталған конвейер жұмысын уақытша тоқтату туралы шешімге келдік. Ресейдің Челябі облысында жолаушылар автобусы апатқа ұшырады. Оқиғадан 24 адам зардап шекті. Оның 22-сі жолаушы, 2-і жүргізуші. Арасында Қостанай қаласының тұрғындары бар. 13 адам оқиға орнынан эвакуацияланды. Жетеуі ауруханада жатыр. Ақпарат көздерінің хабарлауынша автобус Екатеринбургке бағыталған. Апат жергілікті уақыт бойынша таңғы сағат 6 кезінде болды. Автобус жыраға құлап аударылыпты. Қазір оқиға орында полицейлер жұмыс істеп жатыр. Алдын ала болжамға сай ауа райының қолайсыздығынан жүргізуші темір тұлпарды тізгіндей алмаған. Оңтүстік Корея билігі Хэллоуин мерекесінде болған қайғылы оқиғаға қатысты тергеу ісін бастады. Ел премьер-министрі Хан Дак Су жіті тексеріс жүргізілетініне уәде берді. Куәгерлер болған жайтқа полицияны айыптап отыр. Қазір оқиға орны қоршауға алынды. Ал жақын маңдағы дүкендер мен қоғамдық тамақтану орындары жабық тұр. Тұрғындар қыспақта мерт болғандардың құрметіне гүл шоқтарын әкеліп жатыр. Қайғылы оқиғаға қатысты елде қарашаның 5-іне дейін ұлттық аза тұту күні жарияланды. Мемлекеттік ту төмен түсірілді. Айта кетейік, қазанның 29-ында Сеулде Хэллоуин мерекесін тойлау кезінде 154 адам мерт болды. Олардың 26-сы шетелдік. Арасында Қазақстан, Ресей, Өзбекстан, Австралия, Норвегия, Шри-Ланка, Иран және Қытай азаматтары бар. Үндістанның Морби қаласындағы Мачху өзенде іздестіру құтқару жұмыстары әлі жүріп жатыр. Мамандар судың жылдам ағысы қиындық туғызып жатқанын айтады. Ал соңғы мәліметке қарағанда опат болғандардың саны артып 132-ге жеткен. Ондаған адам жарақат алды. Жалпы қайғылы оқиға кезінде көпір үстінде 500-ге жуық адам болған. Ұлттық конгресс өкілдері 19-шы ғасырда салынған көпір жөндеуден кейін рұқсатсыз ашылды деп кінәлілерді қатаң жазаға тартуға шақырды. Мен көпір құлағанда жағада болған. Содан бірден құтқарушыларды шақырып, оларға көмектесуге кірістім. Жапа шеккендер арасында жастар көп. Ауруханаға көп бала жеткіздік. Филиппинде Налджи дауылы мен тасқыннан қаза тапқандардың саны 100-ге жуықтады. Тағы 69 адам ауыр жарақат алған. Одан бөлек 60-тан астам тұрғын үс-түссіз жоғалғандардың қатарында. Долы дауыл елдің солтүстігінде ойран салған. Табиғат апатынан аймақта 105 мыңнан астам адам алдын ала эвакуацияланды. Жергілікті билік 670 оқу орталығы мен 229 өндіріс орнының жұмысын тоқтатты. Апаттан бірнеше провинция топан су астында қалып, 2 миллионға жуық тұрғын зардап шекті. Көптеген ғимарат жарық пен судан ажыратылған. Қазақстан мен Германия экономикалық ынтымақтастық пен саяси диалогты одан әрі тереңдетіп нығайтуға ниетті. Бұл туралы Елордада Германия сыртқы істер министрі Анна-Лена Бербок пен еліміздің сыртқы саясат ведомствосының басшысы Мұхтар Тілеубердінің кездесуінде айтылды. Басқосуда қазіргі екі жақта аймақтық және бірқатар халықаралық мәселелер талқыланды. Осы ретте екі ел арасындағы сауда-саттықты жандандыру үшін арнайы үкіметтік жұмыс тобы құрылғаны атап өтілді. Қазақстан үкіметінің неміс
инвесторлары мен кәсіпкерлеріне барынша қолайлы жағдайлар ұсынып отырғаны айтылды. Мысалы, Қазақстанда таза және экологиялық тиімді жасыл сутегі шығаратын әлемдегі ең ірі кәсіпорындардың бірін салу жоспарланып отыр. Мәдени гуманитарлық және ғылым мен білім саласындағы байланыстар да тереңдетілмек. Көп векторлы сыртқы саяси бағытымыздың сабақтастығы аясында біз Германиямен және жалпы Европа одағыменен өзара іс-қимыл көкжиегін кеңейту үшін барлық күш-жігерімізді жұмсайтынымызды атап өткім келеді. Бербек ханым, сіздің сапарыңыз елдер арасындағы экономикалық ынтымақтастық пен саяси диалогқа сондай-ақ халықаралық байланыстарды жандандыруға қосымша серпін беретінде сенімдімін. Ал Францияда Қазақ киносы фестивалінің ресми бөлігі аяқталды. Бұл іс-шара қос елдің кәсіпқойлары мен өнерде алғашқы қадам жасап жатқан режиссерлерді бас қосатын жұмыс алаңына айналды. Париждегі көрсетілімдердің барлығы аншлагпен өтті. Кинозалдарда ине шаншар орын болмады. Пандемия кезінде көрермендер киноны қатты сағынып қалғандай. Оған қоса Париж тұрғындары қазақ кино туындыларымен таныс және оны жақсы көреді. Сондай біздің қазақтың кино өнері осы халыққа көрсетіліп жатқанын үлкен мәртебе деп ойлаймын, үлкен жетістік деп ойлаймын. Енді тілерім осындай фестивальдар бола берсін. Қазақтың өнері жарқырай берсін әрине. Бұл жолы фестиваль бағдарламасы бірлескен өндіріске арналды. Кезінде Франция мен Қазақстан кино саласында тығыз ынтымақтастықта жұмыс істеген. Осы серіктестігінің айқын үлгісі ретінде Сергей Дворцевойдың атақты «Тюльпан» фильмін атап өтуге болады. Кан фестивалінде жүлдеге ие болған бұл картина Париж көрермендерінің де назарына ұсынылды. Копродукция, яғни бірлескен кино өндіріске қатысы бар фильмдерді таңдауды көздеді. Өйткені биылғы фестиваль Қазақстан мен Франция арасында дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 30 жыл толуын арналды. Париж фестивалі іскерлік алаң ретінде де жұмыс істей бастады. Қазылар алқасы ең үздік жобаларды таңдап, олар Франция мен Қазақстанда мемлекеттік қаржыландыруға ие болуы ықтимал. Ұлттық киноны қолдау мемлекеттік орталығы отандық өнімнің прокатын қамтамасыз ету үшін кинотеатрлар мен келіссөздер жүргізіп келеді. Ал басты нәтиже әрине қос елдің ынтымақтастығын нығайтатын келісім шарт болмақ. Ең үлкен жаңағы келісілген біздің шарттарымыз осы 3-4 аптаның ішінде нақты ғана сондай кәсіпқой документті дайындаймыз деп ойлап отырмын. Оның ішінде біраз талқылған мәселелер. Біріншіден француз продюсерлер Қазақстанда, и біздің продюсерлер осы Францияда қай жолмен жүріп, қаржыландыру, өз проектілерін қаржыландыру жолдарын көріп, талқылап, соны былай іске асырып дегенде сол жұмыстармен біраз жұмыс жасағанбыз. Ресми бағдарлама марапаттау салтанатымен аяқталды. Атақты режиссерлермен қатар кино өнерінде алғаш қадам жасаған өнерпаздар да марапатталды. Ал Самал Ислямова қазақ киносын әлемде дамытып жүргені үшін гран-приге ие болды. Это как культурные послы. Бұл осындай кино арқылы мемлекетімізді таныстыратын мәдени елшілер іспеттес. Кейде жай ақпараттан көрі мәдениеттің жолы үстем. Өйткені кино өте маңызды дүние. Қазақстанда мұны жақсы түсінетіне ризамын. Волновались, потому что неизвестно, как өзге елдер фильмімізді қалай көрер екен деп ойымдадық, бірақ өте жылы қабылдады. Көрсетілімнен кейін 2-3 сағат сөйлестік. Көрермендер келіп өз пікірімен бөлісті. Фестивальдің ресми бағдарламасы аяқталды. Алайда бұл фильмдер әлі Страсбург, Люксембург, Брюссель мен Женевада көрсетіледі. Биыл Қазақ киносы фестивалінің ауқымы едәуір кеңейіп, Еуропадағы француз тілді барлық елдерді қамтыған. Гүлзия Нақпызы, Әлия Сыздықова, Руслан Өміржан, Хабар 24, Париж, Франция. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Солтүстік Қазақстан облысында мегаферма іске қосылды. Возвышенка ауылында салынған заманауи кешен 2000-ға жуық асыл тұқымды ірі қараға арналған. Жоба құны 4,5 миллиард теңге. Енді Шалғайдағы елді мекенде 30 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Өңірдегі ең ірі фермалардың бірінде жылына 9000 тонна сүт өндіріледі деген жоспар бар. Ауыл шаруашылығы кешені озық қондырғылармен жабдықталған. Бүгінгі таңда Солтүстік Қазақстан облысында
облысында 17 тауарлы сөт фермасы салынып жатыр. Республикадағы сүт өнімдерінің барлығын есептесек, 25% бүгінгінің Солтүстік Қазақстан жерінде шығарылады. 25% бұл аз емес. Біз бұны 30%-ке дейін жеткізуге жоспарлап отырмыз. Жалпы биыл сүт көлемі 670 мың тоннаға дейін жетпек. Ал Қарағанды облысында биыл ірі су қоймаларына 420 мыңнан астам тұқы, жылтыр тұқы, сазан шабағы жіберілді. Енді 4 жылға дейін балық аулауға болмайды. Ол үшін мамандар су қоймаларын түгел зерттеп шықты. Тазартып, санитарлық жағдайын жақсартты. Судан кейін май шабақтарды арнайы көлікпен әкеліп төкті. Балықтың бұл тұқымы орталық Қазақстанның климатына төзімді, әрі тез көбейеді. Олардың санын азайтып алмай, табиғи тепе-теңдікті сақтау үшін қолдан өсім жасау маңызды, бірақ оны үнемі бюджет есебінен іске асыру қиын. Сондықтан қараусыз қалған су қоймаларын жекеменшікке беру жаға қарастырылып жатыр, дейді мамандар. Оның үстіне биыл питомниктерге қойылатын талап күшейген. Әзірге айтарымыз осы, амандықта жүздескенше сау болыңыздар.